Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы: «Бейсенбіде тауға шығамын». Здравствуйте, ребята! Тема сегодняшнего урока: «В четверг собираюсь в горы». Жаңа сөздермен таныс болып, дәптерлерімізге жазып алайық. Запишем новые слова в словарную тетрадку и ознакомимся. Дүйсенбі – понедельник, сейсенбі – вторник, сәрсенбі – среда, бейсенбі – четверг, жұма – пятница, сенбі – суббота, жексенбі – воскресенье, бүгін – сегодня, апта – неделя. Сұрақтарға жауап бер. Ответьте на вопросы. Дүйсенбіде неше сабақ болады? В понедельник сколько уроков? Сәрсенбіде не істейсің? В среду что ты делаешь? Жұмада ойнаймын. В пятницу буду играться. Бүгін қай күн? Сегодня какой день? Тыңда, қайтала, оқы. Слушай, повторяй, читай. Апта күндері. Дни недели. Дүйсенбі – понедельник, сейсенбі – вторник, сәрсенбі – среда, бейсенбі – четверг, жұма – пятница, сенбі – суббота, жексенбі – воскресенье. Тыңда, қайтала, оқы. Слушай, повторяй и читай. Бірінші. Бүгін дүйсенбі. Сегодня понедельник. Дүйсенбіде сабақ басталады. В понедельник начинается урок. Екінші сурет. Бүгін сейсенбі. Сегодня вторник. Сейсенбіде бассейнге барамын. Во вторник иду в бассейн. Бүгін сәрсенбі. Сәрсенбіде доп ойнаймын. Сегодня среда. В среду играю в мяч. Төртінші. Бүгін бейсенбі. Бейсенбіде тауға шығамын. Сегодня четверг. Я пойду в горы. Бесінші. Бүгін жұма. Жұмада хайуанат бағына барамын. Сегодня пятница. Я иду в зоопарк. Бүгін сенбі. Сенбіде үй жинаймын. Сегодня суббота. Я буду убираться. Бүгін жексенбі. Сегодня воскресенье. Жексенбіде демаламын. В воскресенье я отдыхаю. Бүгін қай күн? Сегодня какой день? Оқылым, чтение. Бірінші тапсырма: мәтінді оқы. Первое задание: прочитайте текст. Аптада 7 күн бар. В неделю есть 7 дней. Дүйсенбі, сейсенбі, сәрсенбі, бейсенбі, жұма, сенбі, жексенбі – апта күндері. Дни недели – это понедельник, вторник, среда, четверг, пятница, суббота, воскресенье. Дүйсенбі – аптаның басы. Понедельник – первый день недели. Сейсенбіде досыма барамын. Во вторник иду до друга. Сәрсенбіде мультфильм көремін. В среду буду смотреть мультфильм. Бейсенбіде тауға шығамын. В четверг я пойду в горы. Жұмада кеме құрастырамын. В пятницу я буду строить корабль. Сенбіде саябаққа барамын. В субботу иду в парк. Жексенбіде достарыммен ойнаймын. В воскресенье буду играться с друзьями. Жазылым, письменная работа. Екінші тапсырма: апта күндерінің атын ретімен жаз. Второе задание: нужно вам правильно написать дни недели. Үйге тапсырма: жаңа сөздерді жаттау және «Бір апта» деген тақпақты жаттап келу. Выучить «Бір апта», то есть «Одна неделя», стишок и новые слова. Давайте еще раз повторим. Дүйсенбі – понедельник, сейсенбі – вторник, сәрсенбі – среда, бейсенбі – четверг, жұма – пятница, сенбі – суббота, жексенбі – воскресенье, бүгін – сегодня, апта – неделя. Есте сақта, запомните. Бүгін қай күн? Сегодня какой день? Бүгін дүйсенбі. Сегодня понедельник. Жексенбіде демаламын. В воскресенье я отдыхаю. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.